Елимиз боюнча 25-ші қазан Республика күніне орай көктуым тұғырым атты челлендж басталған еді. Жоғарғы оқу орындары аталмыш челленджді бір ауыздан қолдап бір-біріне жолдауда. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті де акциядан қорғалмай бір ұжым болып көктуым тұғырым челленджін жалғастырды. Челлендждің басты мақсаты мемлекеттік рәміздерге деген құрметті арттырып, Республика күнін тойлаудың мән-мағынасын дәріптеу. Бүгінгі шараға 300-ден аса студент атсалысты. Bizge jolданган челлендж боюнча, ягъни республикалык деңгээлде Шакаров атындагы университет жана Әуезов атындагы университет бизге челлендж жолдады. Соган катысты биздер азыр 300 студенттин басын косуп, адемы түшүрүлүм жасап жаткан жайыбыз бар. Республика күнү аталып өтүлүү өтө орунду деп ойлойм. Казыркы таңда жаштардын рухун көтөрүү максатында ата-бабаларыбыздын коргоп, колдоп келген жерибизди осылай мактаныч менен биздер әлемге жар сала алабыз. Челлендж барысында Махамбет бабамыздың өлеңінен көрініс қойылды. Көк туымыз желбіреп, атамекен әні орындалды. Басты ерекшелігі қазақ жүрегінің жырына айналған атамекен әнін барша студенттер мен қызметкерлер қосыла бірге айтты. Махамбет жастары Республика күніне орай ұйымдастырылған челленджді осылайша жоғары деңгейде жалғастыра білді. Оның ішінде көк туым тұғырым челленджін өзге оқу орындары жолдады. Есімі елдікке айналған өр рухты батыр Махамбет жастары Шәкәрім университетінің және Әуезов университетінің республика күніне орай жолдаған челленджін қабыл алып, Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетіне, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне, Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық педагогикалық институтына және Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетіне жолдаймыз. Естеріңізге салсақ, тәуелсіздік алғалы 25-ші қазан Республика күні ретінде тойланып келді. Алайда бұл күн мемлекеттік мерекелер тізімінен 2009 жылы алынып тасталды. Араға 13 жыл салып, Республика күні ұлттық мереке ретінде қайтып оралды.